Қарағанды облысы Көкпекті ауылы маңындағы су бөгетінің жарылуы салдарынан зардап шеккен тұрғындардың ешқайсысы да көмексіз қалмайды. Қазір елді мекенге барлық құрылымдар мен атқарушы биліктің өкілдері ерікті жастар жұмыла қол ұшын беріп жатыр. Облыстағы меншікті тілшіміз Руслан Нұрланұлы қазір бізбен тікелей байланысқа шығады. Руслан, ауылдағы жағдай қалай болып жатыр? Бүгінде Көкпекті ауылында тұрғындарға жаппай көмек көрсету жұмыстары жалғасын тапты. Атап айтатын болсақ, денсаулық сақтау, ішкі істер саласы, сондай-ақ әскерилер менен жергілікті бірлік тарапынан 691 адам жұмысқа жұмылдырылды. Қажетті техника күші де жеткілікті, барлығы 112 бірлік техника қазір ауыл ішінде жұмыс істеуде. Жалпы тұрғындар жасалып жатқан жағдаймен көмекке ризашылықтарын білдіруде. Солдаттардың шарбы, қандай мұнда бәрін тазалап отыр, территорияның бәрін жақсы. Үкімет деп жылай берген де, ұят енді былай қарасаңыз. Енді рахмет үкіметке көмектесіп жатқанына. Енді кеп айтып қойды жағдайын, мына не үй кірді ішін сабан кіріп ішін. Жоқ, мына үй жарамайды деп сразу кеп айтты. Алғашқы күннің есебі бойынша шығын көлеміне тоқталсақ, қаза болғандар саны кешегі мәліметтілген 5 адам, кешелі бері барар жері қалмаған 100 үй адам атқарушы билік тарапынан уақытша орындарға орналастырылып тамақтандырылуда. Мал саны бойынша 64 ірі қара, 27 шошқа, 2 жылқы, 239 ұсақ мал суға кеткен. Жалпы шығын көлемі әрі қарай анықтала түспек. Мендегі бар ақпарат осы. Астана, сөз кезегін өздеріңізге беремін. Рахмет, Руслан. Алдағы уақытта сенен ақпарат күтеміз.